Assalamu alaikum, hürmetli ağayındar, ana qarındas, ağa bağırlar. Bizdin keşkı əngimi efirimizge hoş geldiniz deyir. Sizlermen yüzdöskenimizge qoanıştımız. Bugünkü keşkı əngimimizde mına Ruskeri sizge baylanıstı örbütkeli oturmuz. Şimdi Ruskeri deyin qay bir jaqsı närse deysiz. Bir gün urus bolğan üydü 40 gün bereke qaşat deydi. Bir gün urus bolğan üydün 40 gün bereke qaşat deydi. Sonda qarasaq bereke degen ne närse? Ya olar bir-birinden bezip ketpes, bir üydün dastarxanında oturup, bir üydün içinde uyqusun qandıruu mümkün, biraq bereke degen närse, bul bir adam ağızbın aytıp jetkize almaytın, közbın körsete almaytın bir jan tınıştığı. Bereke degen bir tabıstardın biz oylamagan derejede ulgayıp, köbeyip, üzdüksüz toxtamay turuu, bereke degen närsenin özü bir Kudaydan berilen erekşe bir nur goy. Sol bir gün ұрыс болған үйден 40 күн береке қашып кетеді деп бабаларымыз айтқан екен. Ал енді адам болған жерде ұрыс болады. Кез келген ұрыс керістің табиғаты түсінікті. Адамның жүрегін сығады, ішкі дүниесін кірлетеді, шаршатады. Сондықтан бір ұсақ дүниеден бастайық. Үлкен ұрыс болсын, ұсақ ұрыс болсын, бәрінің табиғаты бір. Табиғаты бір. Көбінде ұрыс керіс майда шүйден нәрседен басталып, кейін үлкен су-суға, ренжісуге, бір-бірін сағынбауға, бір-бірін қиып жіберуге, лашсыздыққа, әйтеуір көнуге, соңында өкпеге, ренішке тіптен кекке дейін ұласып жатады. Ал біздің ұлы мақсатымыз не? Ұлы мақсатымыз тату тұру. Ұлы мақсатымыз ынтымақта бірлікте болу. Әр түрлі отбасылар мен әр түрлі жағдайлар бар. Кешегі бала-шағасын өртеп жіберген сияқты ауыр жағдайлар бар, бірақ әр бір үйде ондай емес, Құдай сақтасын. Бар. Сондықтан мына сабыр менен шыдаудың өзінің бір шекарасы бар. Осыны кім бізге түсіндіріп бере алады? Немесе, мәселені ушықтырмай, соның қалай алдын алуға болады? Мінекей осы жайында аз кем әңгімелессек дейміз. Мына қарапайым ұрыс неден шығады? Телефонды көтермей қояды, WhatsApp-қа жауап бермей қояды. Мына басқа себепті алмайық. Баршамыздың басымызда болатын нәрсе, жұбайымыз, жарымыз, досымыз, баламыз телефонды алмай қойды. WhatsApp-қа уақытында бізге жауап бермей қойды. Міне осы нәрсенің өзінен біз бір заңдылықтар жайында әңгімелесейік. Сосын сіз оған жазып жіберсеңіз: "Ей, сен неге телефонды алмайсың, а? Немесе кездескен бетте сен неге телефонды алмайсың? Мен саған қанша мына мәселені айтып жатырмын, қаншама іздеп жатырмын, сен не деген адамсың? Бұның қалай сенің?" десеңіз, осы сөзіміздің өзі ұрысты ары қарай ұшықтыратын жағдай болуы мүмкін. Міне осы жерде біздің ескеретін нәрсеміз, кез келген уақытта ұрыс болып кетпесе екен деп алдын алып отыруменен, ал ұрысып кетсек арты не болады деген екі нәрсені ойланып жүрген адам еш уақыт ұтылмайды. Ұрыс болып кетпесінші, осы нәрседен бірдеңке қазір ортамызда бір кикілжің пайда болмасыншы деп іштей уайымдап, алаңдап жүрген адам болса, және ал ұрыс болып кететін болса, Құдай сақтасын, ол мынандайға дейін ұласып кетуі мүмкін деп осы екі қауіпті қатты ойлап жүретін адам көбінде ұрысқа бармайды. Ал енді қазір менің осы сөзімді қалай қабылдап қалады екен деп ойланбастан бірден жауап беріп, сен деп сөйлеп, тік айыптай бастаса, ол ұрыстың келесі деңгейіне мәселені көтеріп жіберуі мүмкін. Сондықтан қарапайым ғана жа телефонға жауап бермей, немесе WhatsApp-ыңызға жауап бермей қалған кезде, көбінде біз сен деген сөзден гөрі мен деген сөзді қолдануға тырысуымыз керек. Сен деген не? Сен неге телефонды алмайсың? Сен осындайын қоймайсың? Сен неге жауап бермейсің? Осы сенің осың қалай? Десек, бұл ұрысты ұлғайтады. Ол баламыз болса да, күйеуіміз болса да, жарымыз болса да, кім болса да. Ал енді мен звондап сені ала алмадым. Мен уайымдадым. Апырай, не болды екен деп мен уайымдадым. Менің жүрегім ауырды. Апырау, енді менің уайымдайтынымды білесің ғой. Бір нәрсе болып қалдым екен деп уайымдадым. Деген сияқты болса, ол ұрыстың алдын алады. Сен неге телефонды алмайсың, адамды уайымдатып? Әй, сен неге кісіге жаның ашымайды деп адамға тақап айтсаңыз, ол я сізге алдайды, жо мен алмайын демедім, былай болды дейді, немесе жалтарады, немесе өзіңізге қарсы шабуыл жасайды. Бұл адам табиғаты сондай. Кез келген адам, ол балаңыз болса да, жарыңыз болса да, ағайыныңыз болса да, оны кінәлай сөйлесең, ол саған жауап бергісі келеді. Ал кінәлай сөйлемей,
салмақты өзіңе алыңқырап, ол ана ыңғайсыз жағдайдан шығып кетуге есік қалдыра отырып мәлімдесеңіз, сізге қаншалықты ауыр болғанын, ол жауапкершілікті сезіну керек екенін, мен маған ауыр тиді, мен күттім, мен мына жауабын ала алмай қалдым дегендей салмақты өзің алсаңыз, ол адам барынша искренне, ықыластырақ, шынайырақ жауап беруіне мүмкіншілік ашылады. Ал енді жақсы, бұл жағдайдан да өттік. Бір ортада конфликт болғанда, бірінші кезекте көбінде адамды кінәлап сөйлемей, оған тақап сөйлемей, жағдайды ашып түсіндіруге тырысуымыз керек. Ол ерлі-зайыптың ортасында ұрыс болып қалса да, осы сен ақ сүйтесің де жүресің, сен осы ақша таппадың ғой, немесе сен неге бүйттің, сен деп күйеуіне, әйелі әйеліне күйеу айтқанын алдын, мен сенен көбірек мейірім күттім ғой балаларыңа. Сен неге ұрсасың емес? Сенен балаларың көбірек мейірім күтеді. Сенің түсінгеніңді қалайды. Балаларың сенмен бірге болғысы келеді. Ал енді тура осы сөзді сен неге балаларыңа көңіл бөлмейсің? Әй, балаларыңа неге сен мейірімді болмайсың десең, адам ерегісіп қалады. Немесе қарсы жауап бере бастайды. Балаларың сені жақсы көреді ғой, сенен балаларың мейірім күтеді ғой. Балаларың осы сенмен бірге болғысы келеді, сағынады сені, көргісі келеді десеңіз, бір сөз айтып отырғаныңыз. Бірақ ол конфликтінің, ұрыс-керістің кішкене алдын алады және оның ұшығуын әлсіретеді. Міне осы тәсілдердің өзі кейбір кездерде біздің өмірімізге жетіспей қалып жатады. Бұл бірінші қадам. Бірінші қадамда көбінде адамды кінәлай сөйлемей, адамды айыптай сөйлемей, немесе оның бүлдіріп қойған дүниесі болса да, оны айыптамай, керісінше мүмкіндік болғанынша салмақты өзіңе алыңқырап, оны ақтаңқырап, бірақ оның жағдайды терең сезінуіне салмақ салу керек. Мәселе оның өзін айыпты сезінуінде, кінәлі сезінуінде емес. Жағдайдың қаншалықты маңызды екенін, мына ортадағы дау болып жатқан немесе ұрыс-керіске себеп болып жатқан оқиғаның қаншалықты маңызды нәрсе екенін сезінуі қымбат. Сондықтан біз акцентті не нәрсеге қоюды көбінде үйренуіміз керек. Екінші үлкен қадам ұрыс-керісті болдыртпайтын немесе болған күнде де оны әлсіретіп тоқтатуға себеп болатын екінші қадам сенің сөзіңді қабылдау үшін оның өзіңе деген құрметін ояту керек. Адам өзіне құрметті болған, өзіне сыйлы болған адамнан ғана насихат қабылдайды. Егер сен күйеуіңе бір нәрсе айтқың келсе, немесе жұбайыңа, жарыңа, әйеліңе бір нәрсе түсіндіргің келсе, немесе балаңа бір нәрсе түсіндіргің келсе, немесе құда жекжатыңа бір нәрсе түсіндіргің келсе, сен бір пәс ойлан. Сен айтайын деп тұрған сөзді ол қабылдауға дайын ба? Сен айтайын деп тұрған насихатты, ойды бір жамандықтан қайтарып, жақсылыққа шақырайын деп тұрған сөзді ол адам қабылдауға дайын ба? Дайын емес пе әлде? Сол үшін мінекей қазақ осы нәрсеге ілгергі ғалымдар айтқандай, егер мен қылышымменен бір нәрсені шабатын болсам дейді, мен бір рет шабардан алдым, қылышымды 70 рет қайрайым дейді. Сонда мен оны 7 рет шауып барып үзем деп жатқан жоқ, 70 рет қайрап аламын да бір ақ рет шабам дейді. Тура сол сияқты адамға да бір дүниені насихатты айтар кезде, бір ұрыс-керістің алдын алар кезде, ұрыс-керіс кезінде бір мәселені немесе түсіндіремін деген кезде, ол адамның жан дүниесін, оның жүрегін, жүрегі саған ашылатындай, немесе жанары бақырайып сенің сөзіңді бір ақ жүректілікпен қабылдайтындай состояниеге, ахуалға алып келуге жұмсалған күш көп болу керек. Бірінші кезекте оны дайындау процесі ол адамды. Одан кейін барып қана сіз оған бір сөз айтқан кезде ол сол сіздің бір сөзіңіздің өзі оның мәселені дұрыс түсініп шешім қабылдауына себеп болуы мүмкін. Мысалға ақылды әйел кісілер көбінде күйеуіне өкпелеп қалса есіктен кірген бетте айтпайды. Ей, сен не істеп жүрсің деп. Үндемей шайын береді, үндемей ұйқысын қандыруы да мүмкін. Ол адам басын ұстап деп ойланып қалатындай бір сәтті күтеді. Көбінде бұл кешегі дәстүрлі тәрбиеден шыққан әжелерімізде, ақылды бәйбішелерде солай болған. Тіптен күйеуі бір нәрсені бүлдіріп, ол бүлдірген нәрсесі елге әйгілі болып қалса да, үйіне келген кезде әйелінің қарым-қатынасын көріп, тіпті осы әйелім білмейді-ау дейтін жағдайға дейін келеді екен да, өйткені дана әйел терең қарым-қатынастың үлгісін игерген себепті.
Сүйтіп, әбден күйеуінің бабын жасап, құрметін келтіріп, әйеліне деген ерекше бір сезімімен сыйластығы оянған кезде ғана барып, саған осының арты жаман болады ғой. Сіз осылай жасадыңыз, енді соның салдары болса сізге не болар екен дегендей, жаңа кінәлау, немесе айыптау, немесе жерден алып жерге салу емес, оның ұятын ояту, оның ойлануына мүмкіншілік беру, оның дұрыс шешім қабылдау үшін састырмау деген нәрсе, бұл үлкен дүние. Сондықтан екінші қадам ұрыс-керістің алдын алатын, ол адамға бір жылы сөз айту, мақтау, немесе бір жүрегін ашу. Бір дүниені бүлдіріп, ортада бір конфликті пайда болып қалған кезде, бірінші балаға мейірім көрсету. Одан кейін оменен ақылдасқан боп санасып сұрақ қою. Одан кейін барып, ол бала істегісі келген нәрсенің адал бір балама жолын тауып беру. Төртінші, одан кейін тағы да мейірім көрсетіп, балаға бата жасап, басынан сипап, Құдайдан дұға қылу. Сол баланың енді дұрыс бала болып кетуі үшін. Бұл жаңағы айтқандай, адамның жүрегін ашу екінші қадам дедік қой, ұрыс-керістің алдын алатын. Не білдірсе де, қандай нәрсе саған айтып қойса да, оны түзетем десең, оныменен ортаңды түзейім десең, оған бір жылы қарым-қатынас жасауың керек. Оның жүрегінде саған деген құрметі, махаббаты оянғанда ғана адам сенен бір үміт етіп, сол кезде ғана қабылдайды. Мысалға, ауылдық жерде немесе қалалық жерде бір адамдардың конфликтісі болғанда бір сыйлы адам келеді. Сүйтеді де, екі адамға насихат айтардан алдын, мынандай сөздер айтады, қолданады. Әй, айналайын, сен жақсы көрем, кішкентай кезімнен өзіңе бір көңілім жақсы еді. Мен нағашыңмын ғой, нағашы деген өзі бір жақсылық ойлайды. Немесе мен сенің оқыттым, оқытқан кезде қуандым, сенің осындай үлкен азамат болатыныңды ойладым. Деп, өзінің оған деген ықыласты екенін, жақсы әлі кінәлардан бұрын, оған бірденке айтардан бұрын, неге әйеліңді ұрасың, немесе неге балаңа қаталсың, неге немесе жомарттық жасамайсың, немесе жа құдаларға неге келінге бүйтесің, немесе неге күйеу балаға сүйтесің дегеннен алдын, көп деген құрметті сөздерменен жүрегін ашатын жылы сөздер айтылады. Оны кәдімгідей адам баласы соған ойлану керек. Не айтсам оның жүрегінде бір құрмет оянады. Не айтсам оның көңілі орнына түседі. Өйткені көңілі орнына түспеген, жүрегінде саған деген құрметі мен махаббаты оянбаған адам сен не айтсаң да қабылдамайды. Тек қана ерегіседі, алыстайды, сенімен мәселе одан ары қарай ушығады. Ал енді үшінші нәрсе бар. Сіз бірінші ол адамға мәселені айқын түсінуі үшін тік кемей, бағанағы басында айтып өткеніміздей, мәселені ол адам дұрыс түсіну үшін салмақты өзіңе алыңқырап барып, оған жағдайды түсіндіруге тырыстыңыз. Екінші кезекте оған бір жылы сөздер айтып, құрметін орнына қою арқылы оның бір кішкентай махаббатын ояттыңыз. Енді үшінші нәрсе, ол сый-сияпат жасау, сыйлық жасау. Пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам айтады, бір-бірлеріңе сыйлық жасаңдар, сыйлық жүректеріңдегі кірді тазартады, ренішті тазартады дейді. Сыйлық жасау. Сыйлықтың түрі көп. Сыйлықтың түрі. Ол тек бір бай болсаң, үй алып бер, көлік алып бер, жағдайың бар болса, басқа да сыйлық жаса. Ал енді жағдайың жоқ болса, жай ғана елдің бәрі білетін бір гүл сыйлағаннан, бір мынандай қаламсап сыйлағаннан, немесе бір мынандай блокнот, бір күнделік сыйлағанның өзі міндетті түрде егер Алланың елшісі айтты ма, ол нәрсе әсер етеді. Тіптен бір адамға бірдеңе сыйлайын десең, кездесе алмай жатсың. Ол басқа қалада, сен басқа қаладасың, немесе ол басқа бір жерде, сен бір басқа бір жердесің. Сондықтан жаңағы ғұлама, ұлы әулие бабаларымыз айтып кеткен нәрсеге амал жасап, жай ғана мына телефонына бір 200 теңге салып жіберші. Құдай көріп тұр ғой. Адамдардың жүрегі Құдайдың қолында ғой. Сондықтан жай бір телефонына ол білмей ақ қойсын. Бір 200 теңге салып жіберді, я Құдай, сен үшін мен оған бір сыйлық жасадым енді. Десең, сол дүниенің өзі ол сенен келген 200 теңге екенін білмесе де, Құдай оның ойына сен жайында бір жақсы ой сап қоюы мүмкін. Жақсы бір дүниені салып қоюы мүмкін. Соның себебінен бір ертең барып сөйлескен кезде ортада конфликті мәселе шешілуі мүмкін. Бұл қарапайым ғана үш қадам болғанменен, конфликтіні шешетін, ортаны дұрыстайтын үш қадам болғанменен, бүкіл үлкен даудамайлар болсын. Ол қандай тақырып? Біз оның тақырыбына кірмейміз. Мүмкін біреу теріс жолға түсіп кетті ма, артық сөз айтып қойды ма, ұрлық жасап қойды ма, қиянат жасады ма, өсек айтты ма, сіздің сыртыңыздан ғайбат айтты ма, ол ұрыс-керістің тақырыбы түрлі-түрлі бола береді. Бірақ оның табиғаты бір.
Орыс керістің тақырыбы бөлек болғанменен баршасының табиғаты бір. Өйткені орыс керісті жасап атқан кім? Адам. Ал адамның бәрінің жаратылысын Құдай бір заңдылықпен жаратқан. Енді біз бір адаммен конфликтіге түсіп қалдық, бір адаммен ұрысып қалдық. Ол қызметтес жолдасымыз болуы мүмкін, жұбайымыз болуы мүмкін, туысымыз болуы мүмкін. Төрт тірек бар. Адамменен байланысқан кезде төрт тірек бар. Осы төрт тірек сіздің байланысыңыздың негізгі себеп салдарын сізге ашып береді. Осы төрт терезеден қарау керек. Осы төрт терезеден қарағанда сіз ол адамды жақсырақ түсінесіз, және жақсырақ тіл табысып, оныменен неге деген сұрақты қоймай, қалай деген сұрақты қойып мәселені шеше аласыз. Біз көбінде неге деген сұрақты не үшін қоямыз? Неге үйтті ол маған? Ол маған неге сүйтеді? Ол мені неге түсінбейді? Неге ол маған осылай жасады? Мен неге оған осылай жасауым керек деген неге деген сұрақты қойғызатын не нәрсе бізге? Неге деген сұрақты қоятын себебіміз, біз ол адамды толық танымай тұрмыз. Егер ол адамды толық таныған болсақ, неге деген сұрақты қоймасақ біз, қалай деген сұрақты қояйық. Қалай реттеймін енді осы ортамды? Қалай енді көңілін табамын? Қалай омен жақсы боламын деп айтар едік. Біз қалай деген сұрақты қоймай, неге деген сұрақты қоятынымыз, біз оны жақсы танымай тұрмыз. Ол туысымыз болса да, тіптен бір төсекте жатқан жұбайымыз болса да, біз оны танымай тұрмыз. Осы адамды тану үшін төрт терезе бар. Осы төрт терезеден, төрт есіктен біз осыны адамды көретін болсақ, ол адам толық танимыз. Бірінші, ол адамды танытатын төрт терезе, ол адамның төрт сипатынан, төрт тарапынан, төрт жағынан қарайсыз, ол бірінші нәрсе, тегі. Оменен ортадағы конфликті тегінен болып тұруы мүмкін. Тегі тартпай тұрған болуы мүмкін. Тексіздігінен сондай қылыққа барып тұруы мүмкін. Тексіздігінен сенің қадіріңді білмей тұруы мүмкін. Тексіздігінен ортадағы сыйластықтың қадірін білмей, ортадағы сыйластықтың тамыры үзіліп тұрған болуы мүмкін. Қазақта қара өлең бар. Жаманға жазатайым ісің түссе дейді, жабысып қалады екен аспан жерге дейді. Бір кейде білмейсің оның жаман адам екенін, тексіз адам екенін білмейсің. Бір жазатайым ісің түсіп қалған кезде, Құдай кісідегінің кілті аспанда деп, Құдай ісімді осыған түсірмесін деп безіп жоғаласың. Міне, тексіздіктің, тамырсыздықтың, қасиетсіздіктің бір белгісі. Кейде мүмкін ол бір әкесінің ұзақ ішкен арағынан, немесе шешесінің бір қандайда батасыз жолда жүргендігінен бір балада бір тексіздік, жоқсыздық, бір қасиетсіздік пайда болып қалуы мүмкін. Міне осы қарым-қатынас тұрғысында ортадағы кикілжің, бір-біріңнің қадіріңді білмейтін бір сыйластықтың жоғалуы соның тексіздігінен болуы мүмкін. Осы кезде егер сен оның тегін білсең, сен оның түбіне қарасаң, тамырына қарасаң, сен түсінесің ары қарай. Себепті басқа жақтан іздейсің, немесе ортаны дұрыстайтын жолды басқа жақтан іздейсің. Өйткені, тексіз адам қасиетті сөзді түсіне бермейді. Тексіз адам жақсы адамның, асыл адамның ізгі ойында қадір қасиетін де білмейді. Жаманның дейді, жаман жанның қолына алтын түссе қадірін біле алмайды, мыстан артық дейді қазақ. Бір адамның қолына жақсы түссе, жақсы нәрсе түссе, қадірін біле алмайды, мыстан артық деген қазақта қара өлең бар. Немесе осы нәрсенің өзі біздің бір тереземіз. Адамға қараған кезде онымен ортада болып жатқан кикілжіңнің бір себебі оның тексіздігі болуы мүмкін. Ол тексіздікті жаңағы айтқандай қалай ажыратамыз дегенде, өзі қазақи қағидаларда тексіз адамның сипаттарын айтып қойған. Бағанағы айтқандай, қалың малы арзан деп жаман қатын алмаңыз, жаман қатын алсаңыз жауға шабар ұл тумас дейді. Жал құйрығы қаба деп жабыдан айырғы салмаңыз. Жабыдан айырғы салсаңыз жауға мінер ат тумас дейді. Яғни жабы деген ол жейтін ет үшін бағылатын мал. Ол бір ту ұстап, тұлпарғып мінетін малдың тұқымы емес. Сол сияқты жаман қатын алмаңыз дегенде, шынында да мысалы бір адам бір қыз айтты, жезөкшелігіменен әйгілі болған болса, одан асыл тұқымның дүниеге келуі қиын болуы мүмкін. Иә, жезөкше адамда тәубесіне келсе, тура жолға түссе, дүниеде бақытты болуы мүмкін, ақыретте жәннатқа кіруі мүмкін. Бірақ ол бәрібір жұрт сүйсінетіндей, ел бата беретіндей текті адам болып саналмайды.
Немесе бір халықтың қарғысына алып, шын мағынасында бір көптің қарғысына қалып, өзінің зұлымдығымен, қиянатымен әйгілі болған адам да бәрібір тексіз болып саналмайды. Сол сияқты тектіліктің де үлкен белгісі көптің батасын алған, жұрт сенген, көпке шарапаты тиген, елге пайдасы тиген адамды қазақ көбінде текті деп айтады. Елдің батасын алып жүрген адамды. Көпке шарапаты тиген адамды. Ал көпке кесірі тиген адамды, көптің қарғысына қалған адамды көбінде тексіз дейді. Қой, құрсын ол, тексіз деп сондай сөз айтылады. Ал енді екінші бір адамменен кикілжің болған кездегі оның бір себебі оның білімсіздігінде болуы мүмкін. Біз ойлауымыз мүмкін, бұл қалай бұл түсінбейді деп. Ал ол шын мағынасында білімсіз, надан адам болуы мүмкін де. Білмеуі мүмкін. Нені білмеуі мүмкін? Әйел боп күйеуінің алдында ақысын білмеуі мүмкін. Қақсын білмеуі мүмкін. Күйеуінің қақсын жасап, соған бағыну, соның қызметін жасау сияқты ізгі қасиеттерді ол оқымаған, еш жерден естімеген болуы мүмкін. Немесе еркек адам әйелінің алдында қақылары жайында еш уақытта ешкімнен ондай бір дана сөздерді естімеген болуы мүмкін. Кәдімгідей бірінші рет айтсаң, солай ма, мен бірінші рет естіп тұрмын деген болуы мүмкін. Білім деген тек қана мектеп бітіріп, әріп танып, университет бітіріп, диплом алу емес қой. Білімнің ең үлкені адамдармен қарым-қатынаста тіл табыса білу. Адамдарға сондай бір жүрегіне рахат сыйлап, сенім ұялатып, өзіңе біреулердің жауапкершілік жүктеп, аманат арқалата алатындай адам болуың керек. Міне, білім ілгергі сахабалардан сұрағанда білім деген не дегенде, ой, бол білім деген Құдай айтты, пайғамбар айтты деген сөз ғой депті. Тағы бір ғұламалардан білім деген не дегенде, білім деген ол Құдайдан қорқу ғой, ол даналық қой деген екен. Ал келесі бір кісілерден білім деген не дегенде, ол елмен тіл табысу деген екен. Абай атамыз айтады: "Ортаға дейді, біліміңмен сыймайсың, мінезіңмен сиясың" дейді. Ортаға біліміңмен сыймайсың, мінезіңмен сиясың. Сондықтан кейбір кезде мінезді болудың өзі білімді болудан артық нәтижелер береді екен. Ал мінезді болу деген не ол? Біз көбінде мінез дегеннің бір ақ жағынан көреміз. Мінез деген бір беттілік, бір намысқойлық, бір отты боп көрінген адамды мінезді деп ойлаймыз. Я, ол мінездің бір ғана қыры. Ал мінездің ең үлкен қыры сабырлық, байсалдылық. Қаншама адам салмақ салса да сыр бермеу, жолынан жығылмау, еркек болса сол майда шүйде ұсақ түйекке араласпай, кесек дүниелерменен шұғылдану, әйел болатын болса өсек термей, пайдалы балашағаның тәрбиесі, үйдің ішінің берекесі деген нәрселермен араласқан адамды қазақ бір ауыз сөзбен, мінезді адам ғой, мінезі жібектей ғой, мінезі салмақты ғой, мінезі қорғасындай ғой, мінезге бай ғой деп бағалап айтады. Міне осы мінез деген нәрсе, ортаға біліміңмен сыймайсың, мінезіңмен сиясың деген нәрсе осы дүние. Сондықтан жаңа бір адаммен ортада кикілжің туған кезде, соның сол адамды зерттеп біліп анықтайтын екінші бір терезе оның білімсіздігі болуы мүмкін, надандығы болуы мүмкін. Үшінші терезе оның тәрбиесіздігі болуы мүмкін. Расында кейбір адам білімді, керемет дүниенің ақпаратын игерген бір энциклопедиялық білімі болуы мүмкін. Тегі де мықты болуы мүмкін. Ой, бәленшенің жиені ғой, түгеншенің немересі ғой деп айтатындай, тегі де айтулы болуы мүмкін. Өзі білімді болуы мүмкін. Бірақ тәрбиесіздігінен берекесі қашып жүретін адам болуы мүмкін. Тәрбие көрмеген. Не дұрыстап шешенің тәрбиесін, не дұрыстап әкенің тәрбиесін, не дұрыстап ағаға іні болмаған, ініге аға болмаған. Міне осы тәрбиесіздігінен ол адам конфликтіге түсіп қалады. Тәкапарлық қорынып қалады. Білімді болып тұрып, текті болып тұрып, мұрнын шиіруі мүмкін. Тәкапар болуы мүмкін. Бір ісің түскен кезде жомарттық көрсете алмауы мүмкін. Бірдеңесін бөліп бере алмауы мүмкін. Қарызыңды кешірмей қоюы мүмкін. Тәрбиесіздік себепті сеніменен конфликтіге түсіп жатуы мүмкін. Осы нәрсенің астын сызып біз аңғаруымыз керек. Ал енді төртінші нәрсе бар. Ақылсыз ақымақ болуы мүмкін. Бұл төртінші терезе адамды тануымыз үшін. Неге омен ортада конфликт болып жатыр дегенде, мына бишараның ақылы жетпей жатыр ғой. Ақылды болса сүйтер ме еді? Ақымақ бишарай. Ертең ұрынасың ғой, ертең басың тасқа тиген кезде бірақ білесің ғой, қабат дегенің ай деп ойланасың. Сол кезде түсінесің. Сол кезде жүрегіңдегі реніш әбидәңді одан талап етіп тұрған, мынау неге түсінбейді деген сұрақты қоймас едік. Сонда бір адаммен конфликті кикілжің болған кезде, ол жұбайымыз болсын, ол туысымыз болсын, ол досымыз болсын,
4 kasiyetinden siz onu anık tanıyorsunuz. Nege ol sizben konfliktide kaytpay tur? Nege ol tül tabısıqsı gelmeye tur? Nege ol silaspay atır? Nege ol sizben jaqsı bop jarasıp arı-qaray arlaspay jatır? Birinci sebep onun tegi, tegi tartpay jatuu mümkün. Ekinci bilimsizdigi sebep bop turuu mümkün. Üçinci tärbiyesizdigi, törtinci aqılsızdigi. Mine osu tört kasiyetin siz karasanız ol adamdı tüsüne koyasız. Сүйтесіз да, оны менен ары қарай сөйлесу, байланысу керек па, керек емес па, өзіңіз ажыратып аласыз. Немесе, оған ары қарай өкпелемейсіз. Кешіріп, өткізіп жіберіп, енді ақымақ қой, оған айттың не, айтпадың не. Бұл бейшараның бәрі жақсы, бірақ мына тегі тартпай тұр ғой мына жерде. Сондықтан бұған қатты жауапкершілік жүктеп, салмақ самаяқ қояйық деп, ары қарай мәселеңізді шешіп алып кете бересіз. Адамның тұлғасының азаматтықтың, еркектіктің, жігіттіктің ең әлсіреген кезі. Әйел адамдар тәрбиелемейін деп жатқан жоқ, бірақ әйел адамдардың да мүмкіншілігі шектеулі болып жатқан кез. Әйел баласын еркек қып тәрбиелеуге шамасы жетпей жатқан, ал еркектің әйелдерді игеріп, соны бір бақытқа қолын жеткізуге мүмкіндігі жетпей жатқан бір ұсақталған адамдардың аманат кеткен, сөзінде тұрмау, жауапкершілік алмау, бір кикілжінге дайын тұру, ұрыс керіске дайын тұру, татулыққа келгенде қыбырлап қап, жамандыққа келгенде құстай ұшу, осындай бір құбылыстарға біз қазір куәгер болып тұрмыз. Әсіресе біздің ел соны басымыздан кешірді. Соны ойраттармен, жоңғарлармен, қалмақтармен қырылысқан кезден бастап біз еркектерді жоғалтып келе жатыр екенбіз. Еркек жоғалып келе жатыр, азаматтар, тұлғалар, би, шешен, көсем, батыр, бәтуалы адамдардан айырылып келе жатырмыз, айырылып келе жатырмыз. Содан кешегі Ақпатшаның өкіметі әскерге бала шақырған кезде, сонау солар бізге үстемдік қып батырларымызды айдапсап, хандарымызды айдапсап, билерімізді, болыстарымызды бір-біріне айдапсап, сатқындықты сары сүйегімізге дейін сіңіріп, содан кейін барып аштық, 60-70 мың адамдарымызды репрессияға ұшыратып, ұлт бетіндегі қаймақтарымызды қырып-сап, сары суымыз әшейін ең соңында бір үпілдеген көбігіміз ғана қалған жағдайда біз тәуелсіздіктің есігінен кеп кірдік. Мінекей бүгін жеріміздің ас үстіндегі байлығымызды да бір берекемізге кейде жаратамай жатқанымыз адам сапасынан көкірегі кең, санасы елім, жұртым, халқым деп ойлайтын біз адамдарға мұқтаж болып отырмыз. Бағанағы айтқанымыздай, бір адамдар бар білімді, лауазымды, бірақ тегі тартпай жатыр. Бір адамдар бар бай, бағлан, бірақ тәрбиесі жоқ. Бір адамдар бар қабілетті, дарынды, бірақ ақылы жоқ. Бір кем дүние. Ал енді мына ұрыс-керіс аз болған, даму, дәстүрлі тәрбие үзілмеген елдерді қарасаң, көптеген тұлғалардың бойында ең болмағанда бағана қасиеттің екеу-үшеуі тұрады. Білімді болса тәрбиелі болады, тәрбиелі болса ақылды болады. Әрі ақылды, әрі тәрбиелі, әрі білімді. Немесе текті болады, ақылды болады, білімді болады. Ал біз көбінде адамдарға ренжитін себебіміз неге? Әй, тектісің ғой деп ренжиін десең, небір тектілеріміздің арғы атасын қусаң ханға барып тірелетін, арғы атасын қусаң биге барып тірелетін адамдар текті. Бірақ ішкені арақ, айтқаны өтірік, ана жүрген жүріс анау. Ал енді бір адамдар ақылды, өте ақылды. Бірақ әй, сен ақылдысың ғой дейін десең, тәкәппар, тәрбиесі жоқ. Дұрыс тәрбие көрмеген, іріп-шіріп тұр тәрбиесі. Болмайтын жерден тұмсығын көтереді, өз пайдасын білмей, алтынға бара жатқан жерден күміске бұрылып кетеді, күміске баратқан жерден қолаға бұрылып кетеді. Сондықтан біздің ортамыздағы осы ұрыс-керістің, ажырасудың, ағайындардың бір-бірімен араласпай жатуының, билік пен бұқараның ортасындағы байланыстың да әлсіреуінің негізгі себебі адам сапасының әлсіздігінен. Біз кәдімгі адами тұрғыдан күйреген рухы белгілі дәрежеде сынған адамдармыз. Біз көз алдымызда картинкаға қарап көбінде алданамыз. Бір адамды қараймыз, қымбат киініп алған, астында қымбат машинасы бар. Әй, мынау бір мықты адам шығар деп ойлап, сөйлесіп қалсаң екі ауыз сөздің басын қоса алмайды, өзінің тілінен қорланады, өзінің салтын жек көреді, сондай бір адам екенін байқайсың. Биік лауазымға көтерілген бір адам, сонымен дастархандас болып қалсаң, дастарханның басында екі ауыз сөздің басын қосып, бір ұрысып отқан екі досының ортасын түзете алмайды. Лауазымы биік, бірақ кісілігі өте төмен. Демек не істейміз?
Осы тәрбие жұмыстарын, ағартушылық жұмыстарды тоқтатпауымыз керек ағайындар. Ағартушылық жұмыс деген бұл өте маңызды дүние, өте маңызды дүние. Біз тәрбие түзелмей, білім берекесін бермейді. Өйткені Әл-Фараби бабаларымыз бекер айтқан жоқ. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың хас шауы деген сөзді айтып отыр ғой енді. Өйткені адам білімді болған сайын, егер оған тұғыр тәрбие болмаса, оның білімі кісі алдауға, жемқорлыққа, білімі адамдарды алдайтын саясат жүргізуге, немесе жұртты алдайтын, жұртқа қиянат жасайтын дүниелерге оның білімі жұмыс жасап кетеді. Білімі айлаға, қулыққа жұмыс жасап кетеді. Неге? Тәрбиесіздігінен. Осы төрт дүниемізді, төрт тұғырымызды түгендеп жүруге тырысуымыз керек болып тұр ғой мәселе. Тегімізді. Тек неден күшейеді? Тек имандылықтан, Құдайға жабысып, дұға қылып жүргеннен, мына жерден адал асу өткеннен, сосын жұртқа шарапатымыз тиіп, жүрген жерімізде бір біздің тілеуімізді тілейтін адам көбейсе, көпке көмегіміз тисе, халықтың қамына жұмыс жасап жүретін болсақ, міне елдің батасын алған адам оның тегі тегеуірінді болады. Оның тегінің тамыры жуандап, діңгегі жуандап, жапырағы жайыла түседі. Елдің батасын алған адамды мінекей текті адам екен деп айтады. Әрбір ата-ананың қанынменен, ананың сүтіменен бір текті қасиеттер бізге келді. Әр қайсымыздың бойымызда белгілі бір тектіліктің жұқаналары бар. Бірақ сол тектілікті енді күшейтетін, оның діңгегін жуандататын сізбен біздің амал әрекетіміз, ықылас пейіліміз. Ықылас пейіліміз барынша кең боп, көптің қамын ойлап тұратын болсақ, көршінің қамын, туыстың қамын ойлап тұратын болсақ, біздің сол тегіміз одан да бетер тереңдей береді. Болса да білімнің қадірін білесіздер, тәрбиенің қадірін білесіздер, ал енді ақылдылық. Ақыл деген нәрседе бұл үлкен нығмет. Ақылдың араласпайтын жері жоқ, ақылдың керек болмайтын жері жоқ. Жай ғана қасыңдағы адамменен сұхбаттас болып дастарханда әңгімелесу үшін де адамға ақыл керек. Немесе бір ақылды дана адамдардың айтқан сөзін ұғып, содан қорытынды шығару үшін де адамға ақыл керек. Сондықтан құрметті бауырларым, достарым, әр қайсыларыңыздың қолыңызда сол конфликтін шешетін мүмкіншілік бар. Мысалға, мен болайын, басқа бір кісі болсын, біз үлгермейміз. Еш уақытта әрбір адамның жеке отбасына барып, немесе оның жанын мазалап тұрған проблемасын шеше алмаймыз. Біздің қолымыздан келетін нәрсе сол проблеманың табиғатын түсіндіріп, сіздің бойыңыздағы сол проблеманы шеше алатын иммунитетті сізге түртіп оятып беру. Мен ойлаймын, мысалға бүгін 24 күн кешкі әңгімемізді жүргізіп жатырмыз. Осы 24 күн бойы менің кешкі әңгімемде отырған мына текті көкірегі ояу көрермендерім, сіздердің өмірлеріңіздің әжептеуір өзгеріс болып жатқанына, жүректеріңізге бір тыныштық келіп жатқанына, көкіректеріңізге аз да болса бір әдемі сәуле түсіп жатқанына менің ешбір күмәнім жоқ. Себебі неге? Себебі айтушыдан тыңдаушы бақыттырақ. Айтушы адам айтып құтылады, мойнына міндетін түсіреді. Бірақ тыңдаған адам жақсылыққа көбірек лайықты болғандықтан тыңдайды. Айтқан егеді, тыңдаған орады дейді қазақ. Сондықтан сіздердің әрқайсыларыңыз жақсы көремін. Сіздер болмасаңыздар, біз кімбіз? Сіздер осы саналы болғандықтан, сіздер Құдайға шүкір текті болғандықтан, көкіректеріңіз ояу, көңілдеріңіз биік болғандықтан біздің эфирімізде отырсыздар. Сол сіздерге деген құрметтен, сіздерді жақсы көргеннен мінекей әйтеуір эфирімізді сіздерге жүргізіп отырмыз. Негізі осы эфирде отырған мына Мақсат, Сәбит, Айнор, Ғалия деген сияқты әрқайсыларыңыз енді бір азан шақырып қойған аттарыңыз бар, белгілі адамсыздар ғой. Осы әрқайсыларыңыздың қолдарыңызда төңірегіңізді өзгертетін, отбасыңыздағы проблеманы шешетін, немесе бір қиналып бір-бірменен ырың-жырың болып жүрген адамдардың арасын жарастырып жіберетін мүмкіншілік әрқайсыңызда бар. Әрқайсыларыңыз сол мүмкіншіліктеріңізді кейде пайдаланып, кейде пайдаланбай жүрсіздер. Кейде ойлаймыз ғой, мысалға мен қойшы осы жұртқа батырып, басымды қатырып қайтем, біреуге бір пайда ойласаң, кейде соны түсінбей, қате өзің бір сөзге қалып кетесің деп. Жоқ. Сіз уже менің эфирімде отырып, осы 24-25 күн бойы осы жақсы болайық, өзгеге пайдамыз тисін, сәулелі болайық, кешірімді болайық, кең болайық, біз қазақпыз, біз мемлекетшілміз, мына мемлекет біздікі, мына тәуелсіздік біздікі, мына шегара біздікі деген бір патриоттық дүниелерді қанша күннен бері айтып келе жатырмыз ба? Демек сіз осы сөзді естуге лайық болып отырсыз. Бұл да Құдайдың қалауыменен, Алланың тағдырыменен болып жатқан дүние.
Мен сиздердин алдарыңызда бир диний улама ретинде отургам жок. Немесе бир мемлекеттин кызматкери ретинде отургам жок. Бир партиянын өкүлү ретинде отургам жок. Осы халык тәрбиелеп чыгарган коомдогу бир руханий кайраткер ретинде отурмун. Менин көз карасым кай кезден де орташа, энди орус тилинде айтат го, центристтик көз карас. Биз өзү кай кезден казак Biz konservativti türde, yani tarihtan tamır alğan, eski kağıdalar menen kundluqtardan bas tartpağan kalıpız. Bırak tek kana eskilik tarih demey, əlemnin de jañalıqtarın, əlemnin de kundluqtarın, teknologiyanı da igergisi kep jürgün, orta joldu ustaytın kalıpız. Biz eş uaqtta bir grainsqa şıqıp, Мына ел жаман, мемлекет жаман, төңкөрүп тастайык, кыйрап тастайык, сындырып тастайык дейтинде көз карасты эмеспиз. Биз шүкүршүл, орта жолду сабырлык сусайтын калыппыз. Экинчи жагынан жок, тек гана осы жана катын менен катын үйлөнсүн, эркек менен эркек үйлөнсүн, әлемде кандай бир тың кубулуштар бар, сонун бар казактын боюнда болсун деген деле эмеспиз. Biz mına şetke de şıkıp etpeyimiz, mına şetke de şıkıp etpeyimiz. Kadımgı tarihtan tamır alıp, zamanavi jañalıktardan kurgalmay, kılım men bilimdi igerip, toğırımız kazak, bırak bükül kasiyetimiz әлемдік kundılıktardı boyuna sınırgen, ruhani biyik tulga bolsak dep jürgen, orta joldu ustagan, memleketçil tulga tärbiyelegimizge jürgen adamdarmız. Sonuçtan her kaysınızga bakıt, izgilik tileyimin. Otbaslarınızda kekilcindir, her türlü problemalar şeşilseken. Sınaq ketedi. Kez gelgen basınızda sınaq ketedi. Süleymen Paygamber'dan sakinasında mınanday jazu bar eken. Berde ötpeli degen. Uzak ömür sürgen, can canuardın tilim bilgen, bulttardı igergen, jındardı baskargan Paygamber Süleymen'nin sausağında berde ötpeli degen. Жазуу бар сахина болгон экен. Сонда ар дайым сахинасына карап, мына өмүрдүн өтпөлү экенин, кыйындыктын да өтпөлү экенин, рахат сезимдеринин да өтпөлү экенин эске алып адамдарга өзүнүн шакирттерин айтып отурат экен. Габит Мүсүрөпов атабыз бекер айтпайды го энди. Эри сохур боп, эри сохур әйели мылхау үйдө урушуга коймайт деп. Ондагы маана не бол? Мына сохурлукту айтып турган жок. Мына мылхаулукту айтып турган жок. Erkek adam erkek сияқты bir ірі кесек қасиеттердің егесі болу керек дейді. Кейбір мелшітарды, үйдегі дүниелерді көріп қоя бермесін дейді. Әйел адамда енді әйел екем деп сабырсыздыққа салынып, еркегіне артық сөздер айтып қоя бермесін дейді. Көрдіңіз ба? Сондықтан көбінде әйел адамның тілінен, көбінде еркек адамның көзінен көп күнәлер басталып кетеді екен. Әсіресе мына ер азамат әйелінен жеридім деп немесе әйеліне сезімін, сағынышын білдіре алмай, құрметін білдіре алмай, сол әйеліне деген бір махаббатын паш ете алмай жатады. Соның да үлкен себептерінің бірі ер азаматтың көзін тыймағандығынан. Ер азамат көшедегі жалаңаштықтан, интернеттегі жалаңаштықтан, кинодағы, YouTube-дағы әр түрлі макияж бенен соңғы мода үлгісінің астында жасырынған әйелдердің сұлулығынан көзін тыймаса, Әлемдегі хас сұлуды алса да содан суып кетеді. Жер бетіндегі ең сұлу қызды жарғып алса да көзін тыймаған еркек оның бойындағы сұлулықты бағалай да алмайды, және оған көңілі әрдайым махаббаттың жібі жалғанып та тұрмайды. Адамның жұбайына деген махаббатының тасқындауы әйеліне деген құрметі менен жүрегінің дүрсілі қартайғанша қағып тұруы Ол бар нәрсе. Біздің ата әжелерімізде әсіресе, тіптен 70-ге келген аталарымыз, 50-ден асқан апаларымызға ұл туғызып жатқан махаббаттардың заманында сол аталарымыздың көзі таза болған, көрінген нәрсеге жанарын суғармаған. Осы көздің тазалығы, көздің тыйылуы әйелге деген өзінің жұбайына деген махаббатының жібін үзбей жалғап тұратын нәрсе екен. Өкінішке орай Қандай керемет әйелді алса да, қандай керемет қызды алса да, соған махаббат әпсәтте суып, әртүрлі өзінің жақсы қасиетін көрсете алмай жататыны сол еркектің көзін тыймағаннан болады. Көз тыймаған еркектің жүрегіне әртүрлі суреттер менен елестер жинақталады да, ол әйелінің бойында Құдай берген нығметтерді көре алмайтын жағдайға душар болып қалады.
Әйел адамда, әйел адамда көзін тиіп, әйел адамда құлағын тиіп, әйел адамда тілін тийса, ол да күйеуінің бойындағы басқа еркектерге қарағандағы жақсы қасиеттерді, толымды қасиеттерді, ізгі қасиеттерді байқап жүретін болады. Сондықтан көбінде біздің проблемамызда бақытсыздығымыздың негізгі себебі де сыртқы бізді қинап тұрған, жанымызды жегідей жеп тұрған нәрселерден емес. Мына ішкі дүниеміздегі себептерден болады екен. Ғұлама ғалымдар айтқандай, адамдар бақытты көбінде сырттан іздейді дейді. Бірақ бақыт адамның ішінен басталады. Жүрегі тыныш болса, көкірегі пендешіліктен таза болса, Алла Тағала ол адамның сыртқы дүниесінде аз болама, көп болама, қанша нығметі болса, содан оған бақыт сыйлап қояды дейді. Енді бірлі жарым сауалдар бар, соларға да назар аударып қояйық ағайын туғандар. Ассаламу алейкум аға, менде мынадай сұрақ дейді. Мен мемлекеттік қызметте үлкен лауазымды адамның қасында қызмет атқарамын. Бізде бір басшы кісі орыс әйел дейді. Үнемі мені бастығымның арасына іріткі салып, сөз тасып, есіл дерті мен жұмыстан қудалау дейді. Күнде бастығыма мен жайлы жалған ақпарат таратады. Не істесем болады дейді. Бірінші кезекте енді оған сіз уайымдамаңыз. Уайымдамаңыз, жалпы адамның тағдырын адам баласы қатты өзгерте қоймайды. Біріншіден адамның уайымы, паникасы, қорқынышы сол себеп боп ана проблеманы ушықтырып алуыңыз мүмкін. Екінші мәселе, ол әйел адам болса, оның жүрегі болса, оның ақылы болса, оның сезімі болса, оған бір кілт бар деген сөз. Сол адаммен араңызды жақсартудың жолдарын іздеңіз. Ол, яғни, сізден бір қауіп төнгендіктен, орныңыз керек болғандықтан, немесе сізді қаламағандықтан сіздің кеткеніңізді ойлап отыр ғой енді. Сол себептен ол адамға жол табыңыз. Қасиетті Құранда Алла Тағала айтады. Дұшпан болған біреуге жақсылық қылсаң дейді, Алла сол дұшпан болған біреуді саған досқа айландырып қояды дейді. Омен жауласпаңыз, омен интрига, омен ұстасып, бәрібір ол сізден лауазым үлкен болса, тәжірибесі мол болса, сіз жеңіліп қалуыңыз мүмкін. Керісінше жақсылық жасаңыз. Жамандыққа жақсылық жасаңыз. Аспен, таспен атса, аспен атыңыз. Сол кезде сіздің жүрегіңіздегі ізгілігіңіз үшін Алла Тағала сіздің абыройыңызды көтереді. Жақсылық жасап, өзіңіздің жақсы адам екеніңізді жақсы сипатыңызбен дәлелдеңіз. Көбінде сол сізге жақсы нәтиже береді. Сәлематсіз ба аға дейді. Менің бойымда жаман әдет бар, яғни қолымның сумақайлығы бар дейді. Өзімді басқара алмай ұрлық жасап қоямын дейді. Күйеуім бірнеше рет кешірген. Соңғы жолы мені қуып жіберді. Енді мен тәубеме келдім. Күйеуімді қатты жақсы көремін. Ол кісінің көңілін қалай тапсам болады? Не істейін аға дейді. Бұл өзі ұрлық деген нәрсенің өзі, енді кісінің ақысын жеу ғой, біреудің ақысыз дүниесін ұрлау, біреудің кәшілігіне кіріп кетесің мекесіз, біреудің үйіне барғанда суырмасын ашып, шифонерін ашып, ақтарып, бірдеңесін іліп кетеді мекесіз. Енді ұрлық деген сол болып тұр ғой. Бұл ұрлық тәрбиемен келетін және қанмен келетін нәрсе. Бір ілгеріде тарихта бір анамыздың баласы ұрлық жасаған екен. Сонда бұл неге ұрлық жасады деп әкесі менен шешесі, бұл біздің бір қылығымыздан ғой деген кезде шешесі айтқан екен. Мен мынандай анар дейді ғой, граната, соған жерік болдым. Сөйтіп біреудің үйіне барып отырғанымда жа гранатаны көрдім де, соны алып бізбен тесіп, сорып ішіндегі суын ішіп қоя салып едім дейді. Сонда әкесі де айтқан, расында сен рұқсатсыз біреудің жемісін алып ішіндегі суын ұрлап іштің, енді біздің баламызда міне біреудің қалтасын тесіп жа ұрлық жасап жүр деген екен. Сондықтан кейбір жағдайда бұл адамның істеген қылығының себебінен тамағынан өткен дүние дейді ғой, осы тамағынан өткен дүние харам болып қалса, ол да жаңағы дұғасының қабыл болмай басқа жерден тесіп шығуына себеп болады. Сондықтан ұрлықты қою үшін сіз көп Алладан кешірім сұраңыз. Алла кешірім сұраған кезде дұға тілектерді қабыл етеді. Құдайдың алдында өзімізді пенде ретінде пәсейткен кезде, күнәмізді мойындаған кезде Алла біздің тілегімізді қабыл етеді. Сондықтан көп Құдайдан кешірім сұрау арқылы Алладан жәрдем сұраңыз. Алла менің мына ұрлығымды, сумақайлығымды қойғызшы деп. Өйткені сумақайлық, ұрлық ол біреудің ақысына кіру. Ал оның ақысына кірсеңіз, оны қорғайтын Құдай бар. Ол сізді бір күні абыройсыздыққа, үлкен ұятқа алып келеді. Және сіз ұрлап бір нәрсені пайдалансаңыз, сол сіздің балашағаңыздан шығуы мүмкін. Сіздің балашағаңыздың жеген тамағы арқылы оның бойынан шығып, оған қайғы қасірет әкелуі мүмкін. Сондықтан бұл ұрлық деген нәрсенің өзі бір жағынан азарт қой енді. Азарт бір
kadimgi kızığı var, son urlağan kezde adamın şahvatı, nefsisi bir vaqtça bir lezzet alat. Sonuqtan siz imanınızdı kötörüp, nefsinizde elsiretetin amaldardı köp jasap, Allah'dan jardem surap oturup kutulunuz. Sebebi urluq degeninin artı jaman bolat. Eğer urluq ben adam arnay türde küresbese, ol öz-özünen kalıp ketpeydi. Sonuqtan urluqtı jay narsa dep qarauğa bolmaydı. Urunun artı qus dep qazaq bekir aytpağan. Endi surak köp koy, assalamu aleykum ağa deyit. O aleykum assalam. Kalıngız kalay, sizge surağım bar ed. Akem bar ed, arak işkiş. Jäne de işip kele jatkanına 20-30 yıl boldu deyit. Üyde ayğay şu, zattardı sındırat, barlığının mazasın alat. Orayın desen, akeng bolğasın, kolum jürmeyd. Eşkimnin de aytkanı tıңdamayd, barlığına boqtap söyleyd. Ne bir nerse ayta kalsan, ne istesen bolad ağa deydi. Endi bul bir kazaktın kazirgi uaqtta ülken kasiret osu, işkilik. Bul endi atam kazak itke kuysa işpeytin dünye et. Осы 70 жылдың ішінде осы нәрсені бізге дендеп сіңірді, сөйтіп біздің салтымызға кірді. Құдай енді сақтасын. Арақ бүкіл жамандық атаулының анасы дейді. Ал енді басқа-басқа әкенің арақ ішкені қиын. Енді әке деген әудем әжептеуір жасқа келген адам ғой енді. Бір аяғы көрде, бір аяғы төрде отырған. Сондықтан ол кісіге не істейсіз? Біріншіден енді қандай жамандық қылса да, қандай грубит етсе де, қандай боқтаса да, ол кісіден асырып зұлымдық жасап, ол кісіге бір қатты қиянат жасаудың қажеті жоқ. Көркем қарым-қатынасыңызды перзенттік сыйластығыңыз жасай бересіз. Бірінші кезекте Құдайдан намазыңызда, құлшылық ғибадатыңызда дұға қыласыз. Дұға қыласыз. Дұғаның шешпейтін нәрсесі жоқ. Осы менде 60-қа келгенше әкесі арақ қоймаған бір жігітті білетін едім. 60-қа келгенше әкесі арақ қоймады. Соған екі тәсіл қолданды. Біріншіден көп сол кісінің ақысына дұға қылды, сол кісінің атынан садақа берді, сол кісінің атынан біреуге жақсылық жасады, сөйтіп Құдайдан көп дұға қылып, әкесінің арақты қоюына көп дұға қылды. Екінші нәрсе не істеді? Әкесі ішеді-ау деген, әкесіне ішуіне себеп болады-ау деген адамдармен ортасын алыстатып жіберді. Сөйтіп ең соңында сол әкесі арақ ішіп қояды-ау деген ортадан ебін тауып, басқа бір жерге көшіріп әкетіп, жанығып, ең соңында дұғасы қабыл болып, сол кісі 60-тан асқан кезде бір арағын қойғаннан кейін 3-4 жылдан кейін өзінің жаңағы бірге арақ ішкен адамдарына барып таң қалып отыр дейді ғой. Апырай, мына не деген надан, не деген қарам боп кеткен адамдар, қандай осы жасқа келгенше не арақты қоймайды, не ауыздарында бір дұрыс сөз жоқ, осылар қандай адамдар деп қайран қалып отыр дейді жаңағы кісі. Сол айтқандай көп дұға қылып, о кісінің атынан садақа беріп, Алладан о кісінің күнәсінің кешірілуін сұрап тілек тілейсіз. Және өзіңіздің перзенттік көркем қарым-қатынастарыңызды жалғастыра бересіз. Үшінші, о кісінің арақ ішуіне себеп болған адамдармен жайлап-жайлап қарым-қатынасын үзіп, оның орнына арақ ішпейтін жақын бір ағайын, туыс, дос тауып беруге, соларды байланыстыруға әкеңіздің қарым-қатынас жасағанда аузы адал адамдармен қарым-қатынас жасауына бір себеп тауып, ал енді арақ ішуіне себеп болатын адамдардан барынша алыстатасыз. Осындай себептерді қолданып көріңіз. Ол да бір нәтиже беріп қалуы мүмкін, Алла қаласа. Ұрыс керісті тоқтатудың үш қадамы дегенге енді бір сұрағым бар дейді. 20 жастағы ұлым дейді, анасымен тілдеспейді, неге ренжігенді айтпайды. 10 күн болды үйде ешкім сөйлеспейді, өзінің бөлмесінен шықпай отырады, не істесем болады. Енді бір белгілі бір депрессияға түсіп отыр ғой енді ол кісі балаңыз. Мүмкін бір қызбен махаббаттан жолы болмады ма, мүмкін достары араласпай қалды ма, мүмкін біреудің алдында бір қарыз болып қалды ма, бір қиянатқа ұшырап қалды ма, оның ішкі дүниесін кім аша алады, сол адам табу керек қой. Оның қазір сіз ұрысқанменен, сіз оны қысқанменен ол адам ішіндегісін ашпауы мүмкін. Сондықтан бірінші кезекте оның досы бар ма, немесе оның бір араласатын қызы бар ма, қандай бір адам бар, ішкі дүниесін білу керек. Ішкі дүниесінде бір тас жұтқандай болып жатыр ғой ол. Мүмкін бір қиянат жасап, содан бір жыңғырып кетті ма, немесе біреу сиқыр жасады ма екен оған. Мүмкін бір сиқыр жасауы мүмкін. Мүмкін өзі бір қиянат жасап, соны ауыр алып көтере алмай жатқан болуы мүмкін. Немесе бір қызбен, жігітпен, достарыменен бір ұрыс керіс болып, ол нәрсені сыртқа әкешесіне айтып түсіндіре алмайды, солай болып жатқан болуы мүмкін. Немесе өз сіздер тараптарыңыздан бір шеттету, немесе сіздер тараптарыңыздан бір уәделеріңізді орындамау, немесе бір балалардың ішін алалау сияқты бір дүние болып қап, мүмкін сол шешесіне менің айтқаным орындалмады деп ренжіп жатқан болуы да мүмкін. Немесе шешесінің баласы болып өскен бала болса, шешесіне жақын болған болса, сол өзі қызға тән бір қасиеттер болады, өкпелеп, теріс қарап, мен ешкім түсінбеді деп.
Mümkün şeşege jakın boğan bolsa, sonday bir äyelge tän minez kalıptasıp kap balañızdıñ boyunda. Sol bir kızlar sıyaktı torus üyip ökkelep jatkan boluu da mümkün. Özün özü kötörüüge eñsesi şıdamay. Sonuqtan birinci kezekte onun içindegi dünyasın bilüwimiz kerek. İçindegi dünyasın bilgende gana oğan siz bir täsil koldana alasız. Endi bugünkü biz urus kerisdiñ aldın alu nemese onun meseleni şeşu jönündegi 3 qadam dedik. Yani kez kelgen urus keris bolup qalgan kezde birinci kezekte meseleni ana adamga aykın jetkizu. Oğan sen deyip dikindemey, salmaqtı men deyip özüne alınqırap, ol adamın jağı dürüs meselenin payımdauına mümkündük beru. Ekinşi, onun jüreğin jübütü, özüne degen kürmetin oyatu, üçünşi bir sıylık berip, kanday da bir ortada baylanıstın kuralın jümsau arqılı aran jaqsartuğa jol tabu. Al endi tulğanı köbinde biz nege konflikti tuğındadı dep sonu anıq bilu üşin nege degen suraqtı qoymau üşin al endi qalay osı meseleni şeşem degen suraqtı qoyu üşin tört terezeden qarauımız kerek bendege tegine qarauımız kerek bilimine qarauımız kerek tärbiyesine qarauımız kerek aqılına qarauımız kerek osı tört sebeptin birewinen ol turıp bere almay jatım kö osı tört qasiyettin birewi kem boğandıktan on sizben konfliktisin şeşpey ortağınız durustalmay turu mümkün eger osı tört qasiyetin tutastay tanıp alsaңız ol adam men til tabısu nemese aynalıp ketu nemese jañağı köñülge almau nemese onun palajenesine kiru oñay boladı. Sonduktan Allah otbasılarınızga tınçtık versin, ortalarınızda kanday da bir urus keris bolsa, uşukpay şeşilüüne Kudaydan tilek tileymiz.